Талдықорған қаласының шығыс шағын ауданының гараждарының маңынан қару жарақ табылды. Қауіпті заттарды қала тұрғыны тауып, дереу тәртіп сақшыларына хабарласқан. Оқиға орнына барған Арлан арнайы жасағының қызметкерлері жарылғыш заттардың бар екенін растап, маңайды қоршау алды. Ол жерден 2 оқту әуе бомбасы, жарылғыш қыз 2 миномет снаряды, 1 F1 гранатасы, ірі калибрлі әуе пулеметінің 2 гильзасы және 45 миллиметр калибрлі оқ табылды. Қазір бұл қару жарақтардың ол жерге қалай, кім әкелгені анықталуда. Талдықорған қаласында оқ дәрілер мен граната табылды. Граната топ басқан. Сол себепті ол арнайы мақсаттағы бөлініс қызметкерлерімен әскери полигонда жойылды. Ал қалған оқ дәрілер тиісті сараптама тағайындау үшін Алматы облысы бойынша әскери тергеу басқармасына жолданылды.